саламатсыздар ма оқушылар тоғызыншы сынып құқық негіздері пәні сабақ тақырыбы мемлекеттік органдардың құрылуында сайлаудың маңызы мен ролі қандай сабақ мақсаты мемлекеттік органдардың құрылуындағы сайлаудың маңызы мен рөлін анықтау бағалау критерийлері сайлау жүйесінің негізгі ұғымдары мен түсініктерін сипаттайды пропорционалды және мажоритарлық сайлау жүйелерінің айырмашылықтары мен ұқсастықтарын анықтай алады пәнге қатысты лексика мен терминология сайлау сайлау жүйесі президент парламент демократия дауыс беру пропорционалды және мажоритарлық сайлау жүйесі оқушылар бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мына сұрақтарға жауап іздеп көрейікші сайлау сөзін қалай түсінесіздер сайлау не үшін керек баянған назар аудар айық. сайлау не үшін керек жақсы болу үшін жақсы адамды таңдау үшін керек не дауыс беретті. сосын оны түрін болан де төгеді да құтты құптұ ананы сосын ананы санайды сосын не жеңпесе кім жеңеде сол бастық болады кәмелетке толғанда сайлауда дауыс бересің бе әрине мен сайлауға қатсамын. өйткені ол менің құқығым менің дауысым шешуші да, да болуы мүмкін әрине, мен сайлауға қатсамын. өйткені ол менің және келешектегі ұрпақтың болашағына әсер етеді әрине, мен сайлауға қатсамын менің сайлауға қатысуым ол өз елінің болашағының үркендеуіне қосқан зор өлесім. мен сайлауға қатсан, өйткені еліміздің болашағышын үшін жастардың дауыстары қажет әрбір азамат сайлауға түсуге және дауыс беруге құқылы оқушылар жаңағы бені баянда көргендеріңіздей сайлау дегеніміз лауазымды тұлғаларды мемлекеттік билік органдарын дауыс беру арқылы тағайындау сайлау демократиялық мемлекеттің маңызды белгісі болып табылады азаматтарға сайлауға қатысу құқығы 18 сегіз жастан бастап беріледі ал сот арқылы әрекетке қабілетсіз деп танылған сонымен қатар сот шешімі бойынша бас бостандығынан айыру орындарында отырған азаматтар сайлауға қатыса алмайды қазақстан республикасындағы сайлау туралы заңы 1995 жылы 28-ші қыркүйекте қабылданды бұл заңда сайлау жүйесі мен сайлау құқығы қағидаттары бекітілген сайлау құқығы дегеніміз сайлау кезінде туындайтын қоғамдық қатынастарды реттеп отыратын конституциялық құқықтық нормалар жиынтығы сайлау құқығы азаматтардың саяси құқықтарының бірі болып табылады сайлау құқығы қағидаттары қазақстан республикасы азаматтары сайлауға жалпыға бірдей тең және төте сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру арқылы қатыса алады сайлау құқығы белсенді және бәсең болып екіге бөлінеді белсенді сайлау құқығы қазақстан республикасының 18 жасқа жеткен азаматтарының тегіне әлеуметтік лауазымдық және мүліктік жағдайына жынысына нәсіліне ұлтына тіліне дінге көзқарасына нанымына тұрғылықты жеріне немесе кез келген өзге жағдайаттарға қарамастан президент сайлауына маслихат және мәжіліске депутаттар сайлауға және жергілікті өзін өзі басқару органдарын сайлауға қатысуға құқылы ал бәсең пассивті сайлау құқығы қазақстан республикасы азаматтарының қазақстан республикасының президенті қазақстан республикасы парламентінің маслихатының депутаты немесе жергілікті өзін өзі басқару органына мүше болып сайлану құқығы оқушылар енді сайлау құқығы қағидаттарына тоқталып өтейік тең сайлау құқығы сайлаушылар сайлауда тең негіздерде қатысады және әр қайсысы тиісінше бір дауысқа ие болатынын білдіреді төте сайлау құқығы республика президентін парламент мәжілісінің және маслихаттардың депутаттарын өзге де жергілікті өзін өзі басқару органдарының мүшелерін азаматтар тікелей сайлайды жанама сайлау құқығы парламент сенатының депутаттарын сайлауға таңдаушылар маслихаттардың депутаты болып табылатын республика азаматтары қатысады жасырын дауыс беру сайлаушылардың өз еркін білдіруіне қандай да болсын бақылау жасау мүмкіндігіне жол берілмейді сайлау жүйесі дегеніміз дауыс беру нәтижесіне байланысты кандидаттар арасында мандат үйлестіру сайлау жүйесінің негізгі үш түрі бар олар мажоритарлы пропорционалды аралас мажоритарлы пропорционалды мажоритарлық жүйеде көпшіліктің даусын жинаған азамат сайланған болып есептеледі пропорционалдық жүйе парламенттегі орындар пропорционалдық жүйесі бойынша саяси партиялардың жинаған даусы санына сәйкес болады аралас жүйе екі жүйенің қағидасынан тұрады бұл жүйе бойынша депутаттардың бір бөлігі мажоритарлық жүйе бойынша екінші бөлігі пропорционалдық жүйесі бойынша сайланады қазақстан республикасында сайлауды әзірлеу мен өткізуді ұйымдастыратын мемлекеттік сайлау органдары сайлау комиссиялары болып табылады сайлау комиссияларының бір тұтас жүйесін мыналар құрайды қазақстан республикасының орталық сайлау комиссиясы аумақтық сайлау комиссиялары бөлімшелік сайлау комиссиялары оқушылар сонымен бүгінгі сабағымызды қорыта келе біздер сайлау дегеніміз елдің егемендігін білдіретін биліктің бастауы ретіндегі оның саяси рөлін көрсететін өзекті механизм екенін түсіндік жалпы сайлау оқушылар азаматтардың саяси өкілеттігін қамтамасыз етуге олардың мүддесін білдіруге қоғамдағы қайшылықтарды шешуге саяси элитаның құрамын жаңартуға мемлекеттің саясатына ықпал етуге биліктің заңдылығын нығайтуға азаматтардың саяси жағынан білімді болуын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді ары қарай оқушылар бүгінгі тақырыпқа байланысты тапсырмаларды орындайық номер бірінші тапсырма ақпараттың ақиқат немесе жалған екенін анықта дескрипторі ақпараттың ақиқат немесе жалған екенін анықтайды номері екінші тапсырма төмендегі кестені толтырыңыздар дескрипторі сайлаудың мажоритарлық және пропорционалдық жүйесін ажыратады сайлау жүйесінің ұқсастығын жазады оқушылар бүгінгі сабағымызды қорытындылап алдарыңыздағы бекіту сұрақтарына назар аударайық бірінші сайлау деген не демократия құруда сайлау қандай рөл атқарады екінші белсенді және пассивті сайлау құқығы дегеніміз не олардың қандай айырмашылығы бар жарайсыңдар оқушылар жауаптарыңызды дәптерлеріңізге түсіріп қойыңыздар оқушылар үй тапсырмасы Номер жетінші параграфты оқисыздар оқулықтағы екінші деңгейлі тапсырманы орындайсыздар оқушылар бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар